ақш президенті винтовканы автоматқа айналдыруды қаламайды сондықтан дональд трамп мұндай өзгертуге тиім салатын заң жобасын әзірлеуге бұйрық берді оның сөзінше рұқсат етілген қарудан пулемет жасауға қолданылатын құралдарды да сату таяу арада тоқтатылады трамптың бұндай шешім қабылдауына флорида штатында 19 жастағы жігіт мектепте көпшілікке оқ жаудырып он адамды мерт қылғаны себеп болып отыр сонымен қатар былтыр лас вегаста стивен паддек есімді азаматта дәл осындай автоматтық қаруға айналған құралмен елу сегіз адамды өлтірді